Қайырлы күн. Сіздермен бірге тарихтың бір сәті. Дәл бүгін біз Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайындамыз. Әбілхан Қастеев жайлы немесе дәл оның өзінің туындылары жайлы ұзын сонар әңгіме айтуға болады. Дегенмен біз бүгін Қазақтан шыққан қылғалам өнеріне тоқтамақшымыз. Әбілхан Қастеев көз тірісінде 10 мыңға жуық картина салыпты, ал оның мыңға жуығы әлі күнге жеке адамдардың қолында көрінеді. Алматы ғана емес, еліміздің мақтанышына айналған алып ғимарат 1984 жылдан бері ұлы суретші Әбілхан Қастеев есімін иеленеді. Мұражай қорында қылғалам шеберінің 500-ге жуық жұмысы сақталған. Әбілхан Қастеевтің шығармашылығын біз осы Қазақстанның территориясындағы барлық аймаққа арналған десек те болады. Егер басқа суретшілермен салыстыратын болсақ, басқа қалаларды болмаса жаңағы оқып келген, болмаса тағы басқа бір жағдайлармен барған өңірдегілер жазған болатын болса, Әбілхан Қастеевтің шығармашылығына тек осы Қазақстанның әсем табиғатын бейнелеп, оныменен сол тарихын қозғап отырып жазған суреттері. Мұражайда жалпы 14 зал бар. Ғимарат іші орталық желдеткішпен жабдықталған. Үнемі тұрақты температура сақталған. Өнер залындағы ауа температурасы мен ылғалдылығы арнайы климатолог мамандар бақылауында. Әбілхан Қастеев атындағы өнер мұражайының тарихы 1935 жылдан бастау алады. Қазақ КСР-ның 15 жылдық мерейтойында мемлекеттік көркем галерея құрылады. Кейіннен қолөнер музейіне айналып, 1984 жылы төл қылқалам өнерінің бастауында тұрған халық суретшісі Әбілхан Қастеевтің есімі беріледі. Қорымызда әрбір суретшінің жұмыстары бізге құнды. Бұл жұмыстарын біз сақтау үшін әрдайым экспертизада дейміз ғой, өзіміздің сол музей қорының мүшеліктері бар. Әрбір жұмысты мынау қалыпқа келтіру бөлімі бар, орталығы. Сол орталықпен бірге ғылыми қызметкерлер қарап, мысалға жұмыстың бір жері бүлінетін болса, болмаса ауа райға байланысты майлы бояулардың бір жерлері сынатын болатын болса, оны біз әрдайым өзін қалпына келтіріп отырылады. 1970 жылдары Алматының Есентай өзені жағалауындағы бос жатқан жерге алып құрылыс басталады. Нобайын сызған үш бірдей жобалаушы Суханов, Кашарский, Цигелман, сәулетін салғандар Кузинцев, Наумов, Новиков. 1976 жылы тұсауы кесілген мұражай 8000 шаршы метрді алып жатыр. О бастан қазақы әрі әлемдік сәулет нұсқасын сақтау үшін ғимараттың төбесі 4 қырлы әйнек шатырмен жабылған. Алып пирамидан елестететін шатыр арқылы 3-ші қабатқа төбеден табиғи жарық түседі. Бүгінде өнер мұражайы келушілерді алдымен қолданбалы қолөнер және отандық суретшілер туындыларымен қарсы алады. Одан әрі біз жүрген Қастеев залы, келесі бағытта орыс классиктерінің картиналары, батыс және шығыс елдері қылғалам шеберлерінің жұмыстары жұрт назарына қойылған. Бұл мемлекеттік өнер мұражайында тек Қастеевтің болмаса отандық суретшілердің ғана қылғалам өнері сақталған десеңіз, қателескеніңіз. Сенсеңіз, мұнда Айвазовский, Левитан, тіпті Рембрандттың да картиналарының түп нұсқасы сақталған. Алматының Көктөбе баурайындағы шағын аула. Дәл мына үйде қазақтың халық суретшісі Әбілхан Қастеев ғұмырының соңғы 15 жылын өткізді. Содан бері 40 жыл өтсе де еш нәрсе өзгермегендей. Бұл ұлы суретшінің шеберханасы. Алып мольбертке түрксіп картинасы ілініпті. Жанында шебердің соңғы жұмыс істеген қылғаламы, бояулары, кенептер. Суретшінің өмірден өткеніне 40 жылдан асса да, бөлмені мамыражай ұлы өнердің иісі жайлаған. Қазақтың маңдайына өткен сондай тұлға, ұлы суретші, үлкен ұлы өнерпаз және еңбекқор адамның осынау үйде тұрып еңбек еткені, бала шағасын өсіргені біз енді оқып та, естіп те біліп жатырмыз. Мына қазіргі қыздары Гүлдәрия, Гүлназия, сосын ұлдары келіп тұрады. Ал енді жалпы суретшінің енді адам өмірден өткенмен ұстаған заттары, дүниелері, анау сурет салған мольберті, палитрасы, содан кейін фотосуреттер көп бұнда. Соның бәрін көргенде әрине бір енді бізде бір толғаныс болады. Толқу өйткені шында оғыз ұстаған ыдыс аяқтар біз енді оны пайдаланбасақ та сервантта тұр. Соны көреміз де енді ол кісінің қалай тыныстағанын сеземіз.
Түрксіб туындысы кенет бетінде бекер тұрған жоқ. Қастеев саналы ғұмырының соңғы сәттеріне дейін осы тақырыпты зерттеп өткен жан. 3 жасында ата-анасынан айырылған тұлдыр жетім бала қара еңбекке ерте араласты. 16 жасында жеткіншек Түрксіб магистралінің құрылысына сұранды. Шойын жолдың әр тасына, теміріне, алып құрылысына өз куә. Сондықтан болар алғашқы кескінін 1929 жылы қағаз бетіне түсіргенмен жылдар өте осы тақырыпқа қайта оралып түзетіп отырған. Бұл жерде образды беруі, адам бейнесінің пропорциясын дұрыс беруі, содан кейін көзбен көру бөлек, мысалға оны профессионалдық кәсіби тұрғыда пропорциясын беру бөлек. Сондықтан да суретші көре біліп, оны кәсіби тұрғыда бейнелеуі. Содан кейін әрбір жұмысында бір ерекшелік бар, ол жұмысты тірілту, бір ғана детальменен. Мысалға, Түрксіб картинасында 29 жазылған акварельдік жұмысында басқа болатын болса, қазір 1969 жылы жазылған жұмысында бұл жаңағы ұйқытып келе жатқан отарбаның қозғалысын көрсету. Ол қозғалысын будақтап шыққан оттығынан көрсетіп отыр. Музей үйдегі Әрзат Қастеевтің жеке өмірімен тікелей байланысты. Мына домбыраны мерейтойына Қазақстан композиторлар одағы сыйға тартыпты. Ал төрдегі шапан халық суретшісі атанғанда иығына жабылды. Тіпті қабырғаға ілінген айна суретші Гүлфайруз Исмаилованың сыйы. Кейіннен Қастеев жазып бітірген туындыларының кем-кетігін байқау үшін айнаны жұмыс істеп отырғанда артына іліп қоятын көрінеді. 1958 жылы көшіп келгенбіз. Осы үйдің алдында біз екі бөлмелі үйде тұрғанбыз. Сейфуллина мен Шевченконың бойындағы. Бұрын ол екі бөлмелі үй Мұхтар Әуезовтің үйі болып есептелген. Әкем станциясында тұрады да, ауланың бәрін тазалап, сыпырып, гүлдерге су құйып, гүлдерді жақсы көретін көп отырғызатын. Бір күні төмен жақтағы көрші папамды шақырып алып сұрайды да, осы үйге, бұл үй жағы атақты суретшінің кісіге салынып жатыр деуші еді. Сол кісіні біз бір көрмедік қой деп. Сосын папам айтты, ол мен ғой. Ол кісі айтады, ой, кешіріңізші, біз сізді жағы осы үйдің қораны сыпыратын, ауланы сыпыратын кісі екен деп қалдық дейді. Сондай папам енді қарапайым адам. Ес білгелі қара жұмыстан көз ашпаған суретші үкімет сыйлаған үйде тыныш жатпады. Таңғы күн сәулесімен оянып, аула сыпырып, гүлдерге су құйып, айналаны көгалдандыру басты дағдысына айналды. Одан кейін жұмыс бөлмесіне кіріп, кеш батқанша тынымсыз еңбек етті. Қажет болса, бір туындыны бітіргенше ас су ішпейді. Ал бала шағасына көңілі қашанда жарқын. Осы бөлмеде мастерской болатын. Қашан болса да осы жерде, мына жерде үлкен стол болады да, сол столдың үстінде жаңағы акварельдің жұмыстарын жасайды. Мынау жағы майлы жұмыстарды осындай жаңағы мольбертке қояды, осы өзінің мольберті ғой, үлкен майлы жұмыстарын жасайды. Мольберттің ар жағында бір жаңағы столы болатын, письменный столы болатын, ішінде жаңағы шкафтар болатын. Сонда папамыз ол шкафты ашқан кезде, ол құлпысымен мен жауып қоятын ғой, соны ашқан кезде мен обязательно қасына барып отырамын. Мен ғана емес, сіңлім де барып отыратымыз. Қарап отырамыз, не қызық бар екен. Сонда папамыз алдын ала ішіне бірінкелерді алып қояды да бізге сыйлық ретінде. Сонда бізге жағы неше түрлі әдемі басқа байлайтын орамал болса да, жағы моншақ болса да бірінкелерді салып қояды, сосын бізге береді. Әбілхан Қастеев реалист суретші. Өз замандағы түрлі оқиғаларды қаз қалпында бейнелеген. Мына картина қыз дерексіз әкету деп аталады. Бұл жұмыс сонау 1936 жылы салыныпты. Шебер әсіресе айналадағы пейзажға аса мән берсе керек. Әр адамның кескін келбеті сол табиғатпен үндестік табады. Сатып алынған қалыңдық картинасы да сол жылдар дүниеге келді. Тоқал алған шалдың құлпыңдаған бейнесі, артына амалсыз ілескен бәйбіше, еріксіз ақшаға сатылып, шалдың етегінен ұстаған бойжеткеннің мұңлы бейнесі көзге бірден түседі. Кішкентай кезінен өмірдің қиыншылығын көрген адам бұл қиыншылықтарға да мойымай, еңбек істеуін тоқтатпаған. Тіпті мына үй дұрыс жылынбай тұрғанда да пальтосының арқасына жамылып, аяғына жылы байпағын киіп жұмыс істей берген. Сондай ұлы еңбеккер адам, еңбекқор адам. Және өзінің мына бейнелеу өнеріне деген сүйіспеншілігі, мына халқына, туған жеріне деген шығармаларындағы ол кісінің махаббаты көрініп тұрады.
Қастеевтің бейнелеу өнерінде аса қызыға қолға алған тақырыбының бірі Амангелді Иманов бейнесі. Суретші 1939-дан 70 жылға дейін ұлы сарбаздың өмірін көрген білген жандардан сұрастырып, түр тұлғасын зерттеп өткен анық. Бейнелеу өнеріндегі барлық тактиканы сақтап, барлық салу мәнеріндегі әсіресе мынау кенеппенен майлы бояудың арасындағы форманы сақтағаннан кейін Әбілхан Қастеевтің шығармашылығы ең кемінде осы бір ғасыр бойы әлі былай айтқанда мұрты бұзылмай тұр. Бізде мысалға акварельдік жұмыстарды онша көп шығара бермейміз, өйткені қағаз, су бояу, оның өңі болмаса жаңағы бояу түстерінің өзгеріп кетуінің себепті біз осы тек қана Әбілхан Қастеевтің өзінің туған күніне болмаса жаңағы бір мерекелік тойларға ғана шығарылып отырылады. Адам келбетін кенеппетіне түсіруде Қастеевтің өз стилі қалыптасты. Зерттеуші ғалым Шоқан Уәлихановтың бейнесін де бірнеше рет түзетіп, қайта қалпына келтіріп, түрлі пошымда берді. Бүгінде мемлекеттік мұражайда Шоқан Уәлихановтың тас үстіндегі бейнесі сақталған. Тағы бір маңызды жайт, қылғалам шебері өз бейнелерін сол заманның тарихи сәттерімен шебер үйлестірді. Кез келген жұмысын аяқтаған соң ұлы суретші бала шағасымен ақылдасуды ұмытпаған. Бітірген кезде жұмысты бәрімізді шақырып алады, мамамызды да, ағайларымыздың бәрін шақырады да, айтады, міне мына жұмысым бітейін деп тұр, сендер қалай қарайсыңдар, қай жері дұрыс, қай жері дұрыс емес, бізбен де сөйтіп ақылдасатын ол кісі. Кішкентай болсақ та, үлкен болсақ та сондай кісі. Абайдың кескінін кенеппетіне бейнелеуден бұрын Әбілхан Қастеев ұзақ ізденген деседі. Тіпті ұлы хакім келбетін алдымен қара қарындашпен бір салып, акварельге түсіріп, артынан түрлі бояуды қосып майлы кенепке салған. Ақынның бет жүзіне бірден беттей алмады. Алдымен оның шығармаларымен толық танысып, өлеңдерін оқып шығып, портретке қолы жүрген деседі. Жалпы суретшінің ойы, суретшінің былай сезімі оның суреттерінен көрінеді. Әсіресе мынау өмірде реалистік түрде, тұрғыда суреттей алатын суретшілердің. Тіпті қандай жанрда, қандай стильде сурет салса да, суретшілердің жан дүниесі осы суретінде ғой. Композитордың жан дүниесі музыкалық шығармасында деген сияқты. Сондай еңбек еткен адам, содан кейін мына айтайын дегені көп. Жылдар өте заман ағымымен бірге Қастеевтің тақырып ауқымы да өзгерді, кеңейді. Құрт жаю, мақта, колхоздағы сүт фермасы сынды туындылар мемлекеттік тапсырыспен социализмнің кемелді шақтарын бейнеледі. Дегенмен халық суретшісі қолы қалт етсе, Іле Алатауы баурайындағы жазиралы жайлауға тартып тұрды. Табиғат көрінісіне аңсары да, тәбеті де ауып тұрған рас. Өткен өмір мен бүгінгі өмірді қатар бейнелеумен бұл кісі алдыға шыққан. Енді ол оның орнында басқа біреу, әрине басқа адам шығар еді. Бірақ бұл кісінің жолы бақыты солай болып тұр. Сондықтан негізі бақытты адам. Бақытты адам. Сонша қиыншылықтарды жеңіп, бала шағасын өсіріп, артына мыңдаған туындылар қалдырып, халқының қазақ бейнелеу өнеріндегі алғашқы қарлығаштарының бірі және бірегейі деген тарихта алтын әріппен жазылды тарихқа аты. Сондықтан да ол кісіні бақытты адам деп есептеуіміз керек. Бүгін көпшілік жиылған мына үстел басында қазақтың талай жақсы мен жайсаңдары дәм татты. Мұхтар Әуезов, Сәбит Мұқанов, Дінмұхамед Қонаев бұл үйдің төрінде отырған қонақтардың шеті ғана. Айналадағы әр зат алып тұлғаның тағдырынан сыр шертеді. Өткен ғасырдың 50 жылдарында сәнге айналған патефон, көне телевизор әлі ажарын жоғалтпаған. Музей үй тынып тұрған тарих, мұндағы әр бұйымда ұлы суретшінің ізі жатыр. Мына бір менің алдымдағы сөреде жеке құжаттар, куәліктер, сондай-ақ суретшінің сүйікті фотокамерасы «Смена» маркасы жатыр. Мұнда ол өзінің жүрегін бүлк еткізген табиғаттың туындыларын фотоға түсіргісі керек. Кейіннен ол үлкен алып туындыға айналады. Уақыт ұзады, сағаттар жылжиды. Бұл тарихтың бір сәті ғана.